Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін 30 өндіріс 30 тағдыр екінші шығарылым. Небәрі 5 миллион теңге инвестициядан бастап, айына 2 миллион теңге пайда көргіңіз келсе, осы подкастты аяғына дейін тыңдаңыз. Біздің қонағымызда Өмірзақ мырза, Казузблок компания жетекшісі, Казаблоктың өндірушісі. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Уағалейкум ассалам. Көрермендермен өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Ассалаумағалейкум көрермендер. Мен есім Өмірзақ болады. Біз өндіріс саласына көп жағдайлардың қиыншылықтарымен кіріп келдік негізі. Басында бір компанияда біреудің қолында жұмыс істедік. Директор болдық. Сол кездері осы бір өндіріс саласына бір кіру жайлы бір түрткілер болды. Содан біз жайлап өндіріс саласына қызығып, қарадық, тыңдадық, көрдік, сатылымды қарадық. Негіз Қазақстанда өндіріс аз ғой. Өндіріс көбейсе, халықтың жағдайы көтеріледі. Өндірісте жұмысшыларға вакансиялар ашылады, көп жұмысшылар жұмыс жасап өзінің семьясын бағуға деген сияқты. Казаблок саласы негізі қызық салалардың бірі. Өндіріс саласының барлығы қызық негізі. Алда мен білуімше, сіз Астанада құрылыс компания директор болдыңыз. Тұрақты жалақы ай сайын түсіп тұрады. Сонымен қай себептен сондай былай айтқан свободное плавание ұшып, енді мұхитта өзі қауіпті ғой енді. Біреусі көтеріледі, біреусі түседі дегендей. Сол не себеп болды? Қандай себептермен өндіріске келдіңіз? Енді директорлық лауазым деген ол ең жоғарғы лауазым емес те. Одан да жоғары сізге қарап отыратын адамдар бар да. Ол жерде бастықтар көп. Қанша адамдарға сіз біреуден бұйрық алып, оны біреуге бұйрықты бересіз. Сол сияқты нәрседе ол жерде бастықтан бастық болады ғой. Барлығына күнде жауап қайтарып не істеп отыр. Содан қарағанда мен өзім ойлап қарадым, өндіріс саласында өзің бастық боласың да. Ешкімге бағынбайсың. Товарың шығарып қоясың, адамдар келіп өзі сатып алады. Ешкімге жалынбайсың, жүрмейсің артынан осыны сату керек деген сияқты емес. Әшейін простой, OLX-қа сала саласың. Сыртта бір жерге бір реклама іліп қоя саласың, болды. Сонымен өзі бір адам көрсе болды ғой. Екінші адамды өзі алып келе береді ғой. Бір-бірін тартып. Осы ойға жалпы именно Казаблок өндірісіне қалай келдіңіз сол ойға? Казаблок саласына бір күні біз строительный компанияда енді отырмыз. Бізде материалды алып келетін снабженец дейді ғой. Снабженец қайтам. Неге ана квартираның жұмысы бәсеңдеп кетті, төмен болып отыр. Ол айтады, Казаблок жоқ дейді. Қалай Казаблок жоқ? Жоқ, неужели кірпіш деген затты көп емес пе? Сол жоқ дейді. Мен сенбедім. Сосын мен алдым интернеттен, OLX-тан бәріне звондаймын, ешкімде жоқ. Бір ай дейді очерт, бір ай дейді. Сосын ана жігітке айттым, қайда біз алатын жер? Осы жерде барамыз өндіріс саласында, сол заводтың өзіне прямой бардық. Барамыз да сұраймыз осыны, біз заказ берген. Я сіздердікі 2 аптадан кейін дайын болады дейді. Қалай? Ол неужели сонда бір кішкентай ғана объем болса да, разница жоқ дейді. Қандай объем болса да, өзінің срогі бар. Сосын ана жерде әйтеуір сөйлесіп, сәл болса да жылдамдатып алдық Казаблокты. Зор қалдық, бірақ жалындық, кәдімгідей жалындық. Мен өмірімде ешкімге өйтіп жалынып көрмеген, Казаблоктағы адамға жалынып жүріп, алып, жұмысты не қылдық. Содан кейін мен қарап тұрмын, былай сырттан, заводтың сыртын қарап, ана кісіден сұрадым, көрсем болады ма? Айтты, көре беріңіз, ол проблема жоқ. Барып ішіне кіріп қарасақ, ешқандай бір қиын зат тұрған жоқ. Бір ана микросхемамен тұрған зат жоқ, әшейін темір. Әшейін құйылып жатыр, процесс оңай сияқты. Сосын жай сұрап, одан кейін директорлық лауазымын қойып, анадан уже Казаблок өндіріске өтіп кеттік та. Бірақ уақыт кетті. Жалпы енді сіз зерттедіңіз, көрдіңіз, былай қараса, бірінші көз қарасымен енді сіздікі не автоклавны ғой, иә? Казаблок, пеноблок, иә? Казаблок, не автоклавны сіздерде. Бұл российский патентный технологиясы, иә? Сонда российский өндіріс болып келеді. Сол жалпы қарасаңыз, өндірістің ешқандай қиыншылығы жоқ. Миксер тұрады, мешалка тұрады, енді былай қараса көп шығын жоқ сияқты, иә? Көп шығын жоқ. Оны екі түрлі жағдаймен жасауға да болады. Оның көп қиындықтары жоқ. Оны миксер, мысалы, оның Казаблок керекті заттар. Су жылытатын зат. Сосын бір үлкен помещение. 300-200 квадраттық помещение болса болады. Сосын оның опалубкілері темірден жасалынады. Бұл сол ғана заттар. Жалпы бастауға қанша инвестиция жобасымен керек? Енді қазіргі таңда, если жаңа заттармен бастаймыз десеңіз, 5 миллион, 6 миллион көлемінде. Бастапқы. Иә, если қазір бізде
OLX-та интернетте бушнилар бар. Ол бушни темір ғой, ол ескірмейді ол. Бушнимен мысалы 3-4 миллион теңгемен де бастап кетуге болады. Ол да қатты не емес, қиын зат емес негіз. Енді әр кәсіптің ең басты проблем бұл негізі сату мәселесі. Газоблокта сатумен... Жоқ, сату мәселесі вообще проблема жоқ ол жерде. Товар жиналмайды, уақытысымен өтеді. Уақытысымен өтіп кетеді, очередь болып кетеді. Мен мысалы қараңыз, 2 сезонға бөлінеді өзі, жаздың өзі. Ерте көктемде, апрельде қолдан қолға тимейсің. Очередь айлап тұрады. Сосын августте басталады. Августтен уже жаңа жылға дейін тоже қолдан қолға тимейді. Кәдімгідей артынан кете береді. Менің бір компаниям Жетісу облысында осы бірнеше жыл бұрын бір қабатты жеке тұрғын үйлер салған кезде бізде сондай проблема ұшырадық. Газоблок жоқ, пеноблок жоқ. Талдықорғанда өзі небәрі 4-5 компания бар, өзінің жергілікті халыққа әрең жетіп отыр. Сонымен амалсыздан Алматыдан бағана сіз айтқандай айлап очередьқа тұрып Алматыдан Талдықорғанға тасыдық, фураларын жалдап 160 мыңнан. Сол кезде көзім жетті, негізі былай қараса қиын өндіріс емес сияқты. Ол помещениялар керек емес, негізі жазға шығарса да артында, үйдің артында қоздорда навес құрса да жатса да болады. Навес. Главный күннің көзі түспейтін, жаңбыр су тимейтін жер болса болды ғой. Қазақстанның әр өңірінде де әр ауылды да осында аша берсе, ауылды жерде ашуға да ыңғайлы. Сақтау мерзімі жоқ. Сақтау мерзімі жоқ. Отырған сайын күшіне не береді? Иә, тұрған сайын күшіне не береді? Суды тұра береді. Және де жылда бағалар өсіп жатыр. Баға түспейді. Иә, сатылмаған жағдайда келесі жыл сатылады, иә? Иә, сатылады. Жоқ, ондай ситуация болған емес. Қалып кетті. Осы жылдан қалып кеткен қалған емес вообще. Көп адам маған келеді, кеңес сұрайды, азық-түлік магазин ашайын деп едім, болмаса тағы да бірнеше ашайын деп едім, біреу кафе ашайын деп едім, біреу бутик ашайын деп едім. Мен айтамын, айналайын, қаптап тұр ғой, әр бұрышта тұр. Сол менің көзім жеткен, өзім көрген газоблок, сплиттерблок саласы кіші кәсіпкерлерге мен ойымша зор өндіріс деп. Себебі шығарсаң, сақтау мерзімі ең маңызды жоқ, сатылмай қалса да, бірақ ондай нәрсе жоқ, мен білетіндер. Мен ойлаймын, газоблок саласы болсын, өндірістің бірінші стройка тоқтап атқан жоқ қой, бізде құрылыс тоқтап тұрған жоқ. Соған стройканың көп нәрселері, газоблок, сплиттерный блок, пеноблок деген бар, сосын брусчатка бар, солардың барлығын бизнестің басы деп бастауға болады. Бастасаң, уже ажақырай өзің миың өзі дамып кете береді, уже дами бересің да. Құрылысты бір түсініп алғаннан кейін болды ғой. Не бар инвестиция 5 миллион теңге, оборотный средства дейді. Оған бір шамалы қанша керек ақша болады? Обороттың средствасында ода қатты проблема жоқ. Неге дегенде, сіз ашсаңыз, цементті қарызға береді. Мысалы, цементті қарызға береді. Құйып, сат бере бересің, оның проблема жоқ. Ал химиялары, ол мысалы бір апталық кететін ақшасы 300 мың теңге. 300 мың теңге. 300 мың теңге. Бір жалпы дейікші. Жалпы 1,5 миллион теңге аптасына жетеді ол. Жетеді, иә. Бір аптада клиент келмей қалды деген ол. Сода айна шамалы қанша пайда табуға болады, егер 26 күн жұмыс істесе? Негізі 22 күн жұмыс істесе де, күндік табыстың өзі жоқ дегенде 100 мың теңге. 100 мың теңге. Айына жоқ дегенде, если 20 күн жұмыс істегенде де, брактары шығады, рабочий силадан уайым болып қалдың, сол кездің өзінде де жоқ дегенде 2 миллион мен 1,5 миллионның арасында. Табыстан қатты қиындық жоқ қой негізі ол жерде. Енді әр өндіріс бір көзқарасымен қараса жеңіл деп айта береміз енді. Жеңіл өзінде бір қиыншылықтар болады. Сонымен бөлісіп шықсаңыз. Енді өндіріс саласындағы басты жаңа біз өзіміз подкаст түсіріп осы халыққа үндеу көрсетіп тұрмыз ғой. Жастарымызға жақсы бір бизнес болсын деп. Мысалы, біреуге осы айтқан нәрсеміз ұнайды. Мысалы, осы нәрсемен ертең көтеріліп кетуде мүмкін, жақсы табысқа енелуде мүмкін. Сол үшін оның оңайда қиында жайттары болады, жағдайлар болады. Енді былайша айтқанда газоблокты YouTube-тан көріп, или болмаса бір Google-дан қарап істей салатын зат емес. Негізі барлық нәрсенің ұстазы болған дұрыс. Ұстазы болған нәрсе арқаға банкротқа алып келмейді. Менің өзім басымдан өткен нәрсе, өзім көремде, примерно өзім істеп алам деп ойлаймын ғой. Сол кезде қиналдық. Біреу айтты, мен саған үйретем деді.
сосын жоқ, өзіміз ақ үйреніп аламыз. Ол бірақ енді ақшамен үйретемін деді да. Негізі сол нәрсені ала салғанымыз дұрыс екен да. Басында біз шығарған кезде бір-ақ шығарып қиналдық. Одан кейін ана кісі келді, 2 күнде бізге үйрете салды. Қиналған жоқпыз одан кейін. Яғни бағана өзіңіз үйренем дегенше әжептәуір шығынға ұшырадық. Бізде сол газоблок саласы бар, брусчатка саласы бар, бізде құрылысқа заттардың бар. Барлығын үйрену керек. Негізі жас кәсіпкерлер если бастаймын десе, главный үйреніп бастаған дұрыс. Мен беретін советім. Қиыншылық жаты, қиыншылық жақтары. Қиыншылықтары ол біздегі жұмысшыны таңдай білу керек. Жататын орын, асхана бәрін дайындап, тамағына қарап, условия жасау керек қой. Негізі условия жасаса, жұмысшы жұмыс жасайды. Бізде енді көп жағдайда жұмысшы мен кәсіпкер ешқашан бір дұрыс бір-бірін таппай жүреді ғой. Біреу жұмыс істеп жүр, а бір кәсіпкер жұмысшы таппай жүр. Мен сол бір үндеуде бір жасағам платформа негізінде бағанада енді сіз өндіруші, мен өндірушімін, және жалпы өндірушілердің бір проблемасы жұмыс жоқ. Бірақ халықтың саны, халық айтады, жұмыс жоқ дейді. Сонда мен бір себеп көріп тұрмын. Себебі біз интернеттің пространствосына жайылып кеткенбіз ғой. Біреу бір пабликтада жұмыс істейді, біреу OLX-та жұмыс істейді, біреу басқа жерде жұмыс істейді дегендей. Бір тұрақты бір платформа жоқ. Еңбек.кз жақсы ақша салып жатыр, дамып жатыр, бірақ өкінішке орай, мысалы кешеде Қарасай ауданының Қаскелеңге кірсем, негізі еңбек.кз бойынша жұмыс жоқ, бірақ OLX-ке кірсең вакансия өте көп. Жалпы бүгін OLX-тің өзінде 22 вакансия бар. Бізге негізі осы проблема шешу үшін бір тұрақты, бір общий бір программа болу керек. Мен ойымша еңбек.кз дайын платформа, соны дамыту керек. Дамытып жеңілдету керек оны. Сонда бүкіл өндірушілер, бүкіл жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілер мен бір жерде отырса, жұмыс табу қиын болмайды. Және де екінші өтіп кетейік, осы былтыр өзінде 79 миллиардтай ақша бөлінген пособие по потере работы дейді. Ол сұмдық масқара ақша ғой енді. Мен сол үшін ойлаймын, бұл негізі неадекватный выплаталар, себебі нақты жұмыс негізі бар бізде. Өйткені қай өндірушімен сөйлесең, жұмысшы жоқ. Көп адамдар кадр жетіспей жатыр. Сізде де сондай проблема бар ғой сондай? Дұрыс, бізде де проблема. Біздегі зарплаталардың өзі 300 мың теңгеден 400 мың теңгеге дейін. Ол таза ақша. Қарапайым қара жұмысшы дейікші былай, қарапайым қара жұмысшы. Маман емес. Маман емес. Әшейін разнорабочий сияқты, қарапайым қара жұмысшы, мысалы 300-400 мыңға дейін айда қалады. 3 уақыт тамақ, жататын жер, керекті нәрселердің бәрін алып береміз, киімге дейін алып береміз. Солардың бәрі тегін, таза 300 мың теңге айлық алады. 300-400 мың теңге айлық. Мастерлары, жақсылары 450-500 мыңға дейін алады. Керемет. Енді Алла қаласа осы жоғары кабинеттерді видеомызды көреді, және де реальный проблемалардың көзі жетеді. Енді былай жалпы өзіңіз болашақ жоспарларыңыз қандай? Жоспарларда енді кіші кәсіпкерлер, біздің кіші завод қой, негізі цех деп айтуға болады. Үлкен заводтар салу, осы Қазақстанға көп инвестициялар жан-жақтан тартып, үлкен заводтар, өндіріс салаларын дамытқымыз келеді. Если бізде қазір идеялар көп қой, инвестиция салатын адамдар болса, идеяларымыз жетеді. Не дейді ғой, әр үлкен іс кішкентай қадамнан басталады. Алла тағала ісіңізге, өндірісіңізге береке берсін. Жалпы енді біздің көрермендеріңізге қандай кеңес бере аласыздар? Мүмкін біреу көріп газоблок, спиртный блок немесе брусчатка өндіріспен айналысқысы келсе? Көрермендерге тек қана алға қарай ұмтылу керек. Сосын жан-жақты видеолардан, или болмаса жан-жақты достарына басқа біреуден ақыл кеңес алып, олардан қорықпай, өз ойын айта білу керек, өз ойын амалға асыра білу керек. Не істегісі келеді, тек қана алға жасап көрсе, қиыншылығы болады, сол қиыншылығынан өтіп кетсе болды, ар жағында өте үлкен табыстарға. Жалпы ұстаздық жасауға көрсету дайынсыз ғой? Енді келген адамымызға есігіміз ашық, қай қалада болса да көмегімізді көрсетіп, қалай жасалу керек екен, сатылым қалай болады, оған қалай жұмысшы таңдау керек, қандай материалдарды қолданып, қандай качествомен газоблок шығару керек екен, барлығын үйретуге дайынбыз. Керемет нәрсе. Мен ойымша әр қазақ бір-бірін қолдау керек. Қазақстанда өндіріс бар, және де өндіріс даму керек. Келгеніңізге рахмет, көрермендеріңізге айтқан сөздеріңізді пайдалы болады. Ісіңізге сәттілік, Алла берекесін берсін.
көріңіздер, жазылыңыздар, тыңдаңыздар.